Бул вакытта Елордалык кәсипкер хукугум тапталды деп ашынат. Ишке иштер министрлигине карасты квазимемкомпания мемлекеттик сатып алуу шарты боюнча акы төлөмөй койгон. Осылайша бизнесмен жарты жыл бою көрсөткөн кызметине акчасын ала алмай жүр. Тапсырыс беруші болса, компания өзіне жүктелген міндетті жөнді орындамады деп сотқа жүгінген. Даулы мәселе бүгін кәсіпкерлердің құқығын қорғау бойынша кеңесте қаралды. Тараптарды тыңдап келген тілшіміз Саят Ермек жалғастырсын. Ақпараттық өндірістік орталық деп аталатын кәсіпорын ішкі істер министрлігіне қарайды. Қалтамызда жүрген төлқұжат пен жеке куәлікті жасау басты міндеті. Осы құжаттарды басып шығаратын қондырғыларға техникалық қызмет көрсету үшін былтыр шілдеде Elysium Group компаниясымен келісім шартқа отырған. Құжатқа сәйкес Алматы, Шымкент, Ақтөбе мен Астанадағы жабдықтарға қолдау көрсету керек болған. Тек арты үлкен дауға ұласты. Тоқ етері мынау: квазимемлекеттік компания шарттың талаптарын орындамады деген желеумен кәсіпкерге 93 миллион теңгесін төлемей қойыпты. На самом деле это договор услуг. Келісім шартқа шілденің бірі қол қойдық. Дәл сол күні бізге қосалқы бөлшектердің үлкен тізімін ұстатты. Есептетіп едік, бағасы 200 миллион теңгеден асып кетті. Ал келісім шарт 218 миллион теңгеге жасалған еді. Біз қондырғыларға техникалық қызмет көрсетіп, сынып қалса жөндеумен айналысамыз деп келістік қой. Неге біз қосалқы бөлшектерді алуымыз керек? Айына 16 миллионнан төлеуі тиіс еді. Квартал сайын төлейік деді. Оған да көндік. Бірақ бізді алдап соқты. Осы уақытқа дейін бірде бір актіге қол қоймады. Бір тиын да төлемеді. Ақша жоқ салдарынан компания жұмысшылары жалақсыз отыр, амалы қалмаған бизнесмен кәсіпкерлер палатасына шағымданған. Алайда мемлекеттік кәсіпорынның айтар өз уәжі бар. Просто по логике вещей. Олар маған келіп 16 миллионның актілеріне қол қой дейді. Мен оларға: жігіттер, сіздер 1.90 ішінде істеген жұмыстарыңның көлемін жазып көрсетіңдер, соған қарай төлейміз дедім. Алайда техникалық қызмет көрсету жұмысы жөнді атқарылмады. Қазір құжаттарда жасайтын екі қондырғы істен шығып тұр. Жабдықтарға профилактикалық қызмет көрсетілмеген, соған қарамастан олар 93 миллионды талап етеді. Әр біздің мамандарды оқытып үйретуі тиіс еді, ол да жоқ. Консалтингтік қызметтер де ұсынылмады. Яғни келісім шарттағы талаптар ішінара әрі сапасыз орындалды. Барлық талапты бұлжытпай орындадық. 15 рет барып аппараттарды тексердік. Тиісті құжаттар мен дәлел қолымызда, дейді Elysium Group серіктестігінің өкілдері. Өзара келісе алмаған қос тарап енді соттасып жатыр. Үш қаланың соты ақпараттық өндірістік орталықтың арызын қабылдамаған, ал Алматы соты компанияны жосықсыз жеткізуші деп тану туралы талабын қанағаттандырмапты. Алда апелляция. Ал елордалық кәсіпкерлер палатасындағы кеңес мүшелері бірауыздан бизнесменді қолдап отыр. Көмектесуге дайынбыз, дейді. Отандық кәсіпкерді қолдаймыз. Себебі, біріншіден, бұл арзанға түсіп жатыр. Бағасы түсірген көрбістер. Екіншіден, біздің өзіміздің ұлттық компанияларды көтеру керек. Міне, жарты жыл жалақыларын алмай жүр. Ертең өндіреді бұл 200 миллионды, сөз жоқ. Себебі мен бұлардың өздері ойлап отырмын. Мен қарапайым адамдарды ойлап отырмын. Себебі олар жұмыс істеді ғой. Жаман болсын, жақсы болсын, жұмыс жасады. Сотқа біздің қызметкерлер қатысады. Бүгін қойып отырған талаптың барлығын сол жерде сотта дәлелдеп айтады. Ең қызығы, бұған дейін төлқұжат пен жеке куәлік шығаратын қондырғыларға неміс компаниясы техникалық қызмет көрсетіп келген. Ал елордалық Elysium Group бұл тендерді ұтқан алғашқы отандық серіктестік. Ал оның қызметкерлері Германияға барып тәжірибе жинап келіпті. Елордалық кәсіпкерлер палаташы ақшасын ала алмай жүрген бизнесменді қолдаусыз қалдырмаймыз, дейді. Сотқа қатысудан бөлек барлық құжаттарды антикор мен бас қаланың прокуратурасына жібермекші. Саят Ермек, Шалқар Шуақбай, Ақтөре Талдыбек, Атамекен Бизнес, Астана.